Жөндеу көрмеген жолдар, тозығы жеткен су құбырлары, жаураған жұрттың жанайқайы. Осындай маңызды деген мәселелерді алға тартқан Қарағанды облысының тұрғындарына облыс басшысы Жеңіс Қасымбек қабылды өткізген. Аймақ басшысымен бұл жолғы кездесу Нұр Отан партиясы ғимаратында өтті. Толығырақ тілші бейне материалында. Қарағанды облысының әкімі Жеңіс Қасымбек облыс тұрғындарымен кездесу өткізді. Нұр Отан партиясы ғимаратында өткен басқосу аясында жиналғандар Жеңіс Қасымбекке өздерін толғандырған сауалдармен келген. Облыс басшысы елдің шағымын тыңдап, қажетті шешімдер қабылданатындығына сөз берді. Жаңарқа ауданының тұрғыны ауа райының аяздығына қарамастан бұл кездесуге арнайы келген. Адамды жинап, қайтадан тартайын десем, тағы медицинамен қорқытады. Енді мен айтайын дегенім, Жайжым кентінің әкімі Наукентовтың сол кісінің шаруасы деп ойлаймын біріншіден. Өйткені ол кісі соны сол қиылған күннен бастап біледі. Су құбырын тарталмай жүрген Жайрем кентінің кейуанасы осылайша ағынан жарылған. Шенділер өз кезегінде аталмыш шағымға сәйкес тексеріс жұмыстары жүргізілгендігін жеткізді. Асакаров ауданынан келген азамат үй жөніндегі шағымын айта келген. Ол өз мәселесінде көптеген жылдар бойы соттасып, қиындықтар арқылы істің шешімін тапқандығын жеткізген. Дәлелді дәйектер арқылы сағызша созылған іске кінәлі тұлғаларды жазалауды сұрап келіп отыр. Облыс басшысының алдынан көмек сұрап келгендердің бірі көпбалалы ана Айжан да бар. Мен ада біріне алдым бақыт отбасына. Енді маған бар ортан ішіне ғанын келен ашамыға жағдайын келпей тұрса. Ортан ішіне ғанында кішкене тұр бересі. Осы жылдың соңына дейін заңшылар, ортан ішіне ғанын алыңыз. Точно ғанын? Точно. Күрмеуі қиын мәселелерді назарға алып, тексеріс жүргізгендігін жеткізген әкім өзге зегінде бірқатар жерлестеріміздің мәселесін сол жерде шешіп берді. Айдын Тонтайтегі, Берік Қошанов, Наталья Зайц, 5-ші арна.